Досқа айтуға болмайтын үш сөз. Оның көңіліне тиіп, арадағы сенімділік пен достықты бұзуы мүмкін. Саған сенбеймін, достық сенімге құрылады. Мұндай сөз арадағы қарым-қатынасқа сызат түсіреді. Сенен пайда жоқ. Бұл сөз досыңды қадірлемейтініңді, оны тек өзіңе керек кезде ғана пайдаланатыныңды білдіреді. Сен ештеңеге тұрмайсың. Адамның қадірін кетіретін, оның өз-өзіне деген сенімін жоятын ауыр сөз. Нағыз дос қиын күнде танылар. Дос жылатып айтады, дұшпан күлдіріп айтады. Жақсы дос жарты байлық. Досы көпті жау алмайды. Асыл тастан, ақыл жастан, адалдық достан. Дос көңілдің күзетшісі. Досы жоқпен сырласпа, досы көппен сыйлас. Дос қиын кезде жаныңнан табылып, жақсы күнде қуанышыңды бөлісе білетін адам. Ол сөзіңе сеніп, ісіңе сүйсіне қарайтын, жүрегіңе демеу жаныңның айнасы. Нағыз дос сен үндемесең де көңіліңді түсінетін, сен сүрінгенде күлетін емес, қолыңнан демеп, қайта тұруға көмектесетін жан. Достық ол ұзақ жол. Сол жолда шыдамдылық, сенім мен адалдық болмаса, ол жолдың соңы тұйық болмақ. Адал дос сенің табысыңа қызған, қайғыңа бей-жай қарамайтын, шын жүректен қуанады, уайымдайды алатын жан. Көптің ішінен саған үнсіз көмектесе алатын, сөзіңді сыртқа шашпайтын, жетістігіңе шын қуана білетін бір адам табылса, ол сенің шын досың. Дос деген сен сүрінгенде сыртыңнан күлмей, қолыңнан ұстап сенің орныңда өзі сүрінгендей күй кешетін, жүректен шыққан жан. Дос болу жай ғана бірге күліп, бірге уақыт өткізу емес, ол үнсіздіктен де сыр ұғу, көзқараспен ақ қолдау білдіру, жан жарасын сөзсіз түсіну. Шын достық жылдарға, арақашықтыққа немесе жағдайға қарамайтын, жүректен жүрекке тартылған шынайы байланыстың көрінісі. Достықтың құны сыйластықта емес, оны қиын сәттегі қолдауда, тәтті сөзде емес, шынайы ниетте, бірге жүргенде емес, жалғыз қалған сәтіңде еске алғанында. Адам өмірінде мыңдаған таныс кездесуі мүмкін, бірақ жүрегіңнің тереңіне жол табатын шынайы дос бір-екеуден аспайды.